Да, құрметті жолдастар, ассалаумағалейкум. Жаңа ролигімізді бастаймыз. Жаңа ролигімізді біздің осы алдындағы ақ мерседесімізге мініп алып, су жана әрі қарай кетіп бара жатырмыз. Демалыстан келдік, Калининградқа барып, демалып келіп, енді жұмысқа шығып бара жатырмыз. Далада -2, күн салқындап кетті. Күні кеше көлігімізді алып, официальный дилер Mercedes-Benz-ке барып, шамалы ремонт жасатқанбыз. Қазақстанға барып келген кезде мына рулевой стучать етіп кетіп, ұрып тақылдап, соны емдеп берді. Запчастьін ауыстырып, өстіп шықтық. Енді қазір центральный офиске кіріп, ол офисте базада не қылып, отнет датчик открывания двери, датчик қояды. Егер артыңда біреу ашып атса, көріп отыратын. Және мына рефрижератор артымызда келе жатқан полуприцептің багы бар ғой, сол багқа датчик қояды. Датчик уровня топлива. Соның бәрін қойдыртып, әрі қарай кетеміз. Бүгін қағаз тиеміз, 20 тонна қағаз тиіп, Ставропольға кетеміз. Ставропольский крайға. Басқа жаңалық жоқ, не болсын, жұмыс. Өткен осы жылы, биыл енді мен вообще демалмағанмын. Демалыс болмаған, сол өзіме шамалы бір демалыс жасайын деп Калининградқа барып, бір 4-5 күн демалып, жанұяммен бірге сөйтіп қайтып келіп, енді қайтадан жұмысқа кірісіп жатырмыз. Вот пока осылай, жолдастар. Басталды. Ката Вася деген осы. Бір жолмен кірудің орнына 2 жолмен кіреді. Өте байқау керек, өткені мына легковойлар қазір қыса бастайды. Көлігімізге тиіп кетпеу үшін аккуратно, өте аккуратно. Әйтеуір ремонтымызды бітірдік. Азанда кіріп, осы кешке бірақ шықтық қой. Е-майо. Тамақтанып алдық. Бір кафеге барып алдында анау-мынау заттарымызды алдық. Осы полуприцепке алатын бір заттарымыз бар еді. Сол заттарымызды алып, сол майда-шүйда жұмыстарымыздың бәрін бітіріп, қазір енді жүгімізді алуға келе жатырмыз. Құдай қаласа бір 5-10 минутта енді жетіп қаламыз, жақындап келе жатыр. Алабуга деген особо экономическая зона. Осы жерде бір 20 шақты бір енді завод, фабрика бар шығар енді, анау-мынау шығаратын. Соның бірі қағаз жасайтын завод. Содан қағаз алып, біз солтүстікке қарай кетеміз. Қазір за бортом -4 ауа райы көрсетіп келе жатыр. Салқындады, гололед пайда болды, мұзға атып жерге. Жаңа ұрып келе жатсам, жол көк тайғақ, резкі тормоз бассаң машинадан кетеді. Сондықтан да жол апатынан аулақ болу үшін, Құдай сақтап, біреуге тағы кесеріміз тиіп кетпеу үшін аккуратно айдаймыз енді. Өйткені көліктің өзінің салмағы бір 15, 16, 17 тоннадай болады. Рефрижераторымыздың моторының өзі 1,5 тонна, почти енді 1 тонна дейікші енді. Сол өзі 8-9 тоннадай болады. Мына басы да сондай, 8 тоннадай примерно. Сондықтан да бір 16 плюс-минус ояқ-бұяғын тоннадай болып қалады. Егер оның үстіне тағы 20 тонна жүк тиесен, почти 40 тонна болады. 40 тоннаны мынандай көк тайғақты тоқтата алмайсың. Даже асфальттың өзінде де тоқтату қиын. Поэтому абайлап жүреміз. Так, келдік, міне Хаят Химия деген компания сол жағымызда. Так, жолдастар, түнгі сағат 2:30 болды. Документімізді күтіп отырмыз. Жарты сағаттан кейін документ дайын болады дейді. Ұйықтамаймыз, өйткені қазір ұйықтасақ уже басың істемей кетеді, дұрыс, ұйқы бұзылып. Сондықтан да қазір документімізді алып, бірден шығып жатып ұйықтаймыз. Артымыздағы полуприцепті пломбы салып, полуприцебімізге құлыптап тастадық. Ешкім тиіспесін деп, ашпасын деп. Сол, пока күтеміз.
соляркамыз қатып қалды масқара болып. Зорға дегенде машинаны қоттап, автономка істемейді. Солярка кисель болып кетіпті әкесінің аузы. Қазақстанда соңғы рет заправкіленгенмін. Қазір басқа заправкіге барып, российский Татнефтьке нормально бір качественный топливо құю керек, и сөйтіп әрі қарай жылжимыз. Мен жалғыз емеспін, бүгін қаншама машинаның өйстіп соляркасы қатып қалған. Балдар жүгіріп жүр, шлангысымен, анау-мынаумен. Соған қарағанда бәрі Қазақстаннан келген ау деймін. Да, кеттік жолдастар әрі қарай. Бүгін план бойынша біз Тольяттиге жетеміз деп ойлаймын. Бұл жолдың бәрін білем. Неше рет уже жүріп тастаған жол. Құдай қаласа, кешке қарай, түнге қарай Тольяттиге жетіп, стоянкаға кіріп, тоқтап, ұйықтап, демалып алуымыз керекпіз. Анау ремонттарымыздың бәрін жасадық. Құдайға шүкір, бәрі нормально. Бірақ единственный мына рульді қисық салып беріпті бізге. Әкең ауызы. Прикол ұстаған адам құсып, рульді қисық салып берген емес. Одан басқа бәрі нормально, Құдайға шүкір. Мынау тұр ғой, міне транспорт көтерім. Бізді онша тоқтата бермейді бұлар. Спокойно жүріп отырамыз, қайда болсақ та. Альметьевск деген қалаға жеттік. Татарстанның бір қаласы, татарша айтқанда Әлмәт дейді бұл қаланы. Әрі қарай Бугульма деген бар, Бүгілме. Біз оңға қарай кетеміз, Қазанға қарай. Нұрлат деген қаладан бірақ шығамыз. Бұл қала, жолдастар, Татарстанның мұнай астанасы деп айтуға болады. Нефтяная столица Татарстанның. Осы жерде жердің астының бәрі толған мұнай. Егер қарайтын болсақ, неше түрлі качалкалар тұр. Әр жерде, оң жағында, сол жағында. Азаннан кешке дейін мұнайды качать етіп жатыр. Ал біз әрі қарай кеттік. Нұрлатқа да жеттік. Нұрлат деген қала, Татарстанның бір қаласы. Нұрлаттан өтіп, қазір Кошки деген екінші бір, осындай бір үлкен емес, енді кіттай бір қалаға бара жатырық. Одан өтіп, әрі қарай уже Тольяттиге кетеміз. Ешқандай жаңалық жоқ, магазинге кіріп, анау-мынау шай-пайымызды алып, нан алдым, колбас алдым. Азанда шай ішетін жұмыртқа бар. Шамалы бар, жұмыртқа қуырып, колбасамен, нанмен ұрып аламыз, азанда батонмен шай ішіп. Тағы не алдым? Терезені сүртетін жидкіс алдым, для стекол, салфетка, қол сүртетін. И детский крем алдым қолыма, өйткені қазір күн суық, айдалада умывальник жоқ, ыстық суы бар. Далада жуынасың, қолың бәрі неғып кетеді, жарылып кетеді. Тілініп сөйтіп. Жаңа айтып жатырмын ғой, Татарстанның бір қаласы деп. Бұл қалада сахарный завод бар, қант шығарады. Біздің Қазақстанның жігіттері, дальнобойщиктер біледі бұл жерді. Өйткені Қазақстанға да қант тасиды осы жерден. Көп болды осы жолмен жүрмегеніме. Уже неше түрлі указательдер салып тастапты. Кезінде мен мына жүріп келе жатқан жолмен Самараға шығатын едік қой. Қазір указатель солға емес, оңға қарай бұрып қойыпты, оңға қарай Самараға шығасың деп. Алматының жігіттерін көрдім көп, осы жақта жүрген. Қант алады, резина алады, каучук тасиды Қазақстанға. Алатын нәрсе көп енді. Так. Былайынша айтқанда, бұл жолдардың бәрі таныс қой жігіттер. Мына жолдың бәрі таныс. Көп Қазақстанның жігіттері сұрайды да, блин, дальнобой болу Россияда қиын ба? Істеуге бола ма деп. Істеуге болады, Қазақстандағыдай ғой. Бірінші кездері енді шамалы не болуы мүмкін? Қиындау. Бірақ үйренесің ғой, қазақта мақал бар емес пе? 3 күннен кейін көрге де үйренеді дейді адам. Сол сияқты анадан сұрап, мынадан сұрап, қазір енді 21 ғасыр гаджеттің ғасыры ғой. Телефонда ашып жіберсең, прям
бәрін көрсетіп тұрады, мынандай жерде мынандай бар деп. Енді миыңды қосып жұмыс істейсің ғой, енді шамалы бір миыңды қозғап қалай бару керек, қай жолмен жүру керек, қай жолмен жүруге болмайды, рация бар, рациядан сұрап әйтеуір айтады ғой енді. Вот солай, Сохар Николай. Қазір тоқтап алған тамағымызды холодильникке реттеп жинап салып қою керек дұрыстап, бұзылып кетпеу үшін. Осы бір аптадай Калининградта жаттым демалып. Бірақ енді бұрын кезінде үйде демалсам жұмысқа тартатта тұратын еді. Бірінші күн енді как положено қанып тұрып прямо ұйықтайсың. Екінші күні уже более-менее нормально телевизор көріп отырасың. Үшінші күні уже жұмысқа тартып тұратын еді. Қазір ондай болған жоқ. Бір аптадай почти как положено демалып, енді біз Қазекең енді демалған жақсы көреміз ғой енді. Как положено демалып, ел көріп, жер көріп, тамақ жеп, французский ресторанға барып, немецкий ресторанға барып, әйтеуір соңғы рет барған адам құсап, сол жейтіннің бәрін жеп қалайық деп 1895 жылғы оливьенің рецептімен бойынша жасалған оливье салаға соның бәрін енді дәм татып қайттық. Почти бір апта өтті. Сол жаңа ғана осы бүгін ғой енді жолға шыққанымыз. Жұмысымды сағыныппын. Үлкен машина, биікте отырасың, бәрін көріп отырасың. Фура емес, кейде пойыз айтып келе жатқан адам сияқты. Я самолет па? Жол қазір нормально болады. Біз қазір Кошкинский районға дейін өтеміз. Кошкинский районның әрі қарай уже спокойно Самара облысы, Волгоград облысы жолдастар. Ұрып келе жатып, әйтеуір Волгоград облысынан бірақ шыққанымды аңғармай қалыппын, ойланып келе жатып. Так, не жаңалық дейсің ғой? Жаңалық болғанда сол, осы Мерседесіміз туралы айтатын болсақ, сол соңғы 2-3 күнде мына суық басталған бойда чөтті блин ауыра бастады. То анау, то мынау, то соляркамыз қатып қалып, енді солярка қойшы енді, иә. Ол и так летний солярка, ол қататын солярка, ол қатат, оны алмай-ақ қояйық. Руліміз мынау стучать етіп кетті, блин, тоқылдақ құсап. Ё-моё. Кстати, Аралдың Қазалының жігіттері мен не айтып тұрғам, тоқылдақ деген пойыз бар еді, ол білесіңдер ма? 2 вагон жегіп алып жүретін. Вот, сол сияқты, блин, тоқ ұрып кетті. Оны, короче, по гарантии, онда берді официальный дилер, новый рулевой салып, короче, оны істеп берді. Одан кейін бүгін, короче, багымыз тесіліп кетіпті. Ё-моё. Мен Қазақстанда көргенмін, сол кішкене ғана бір терлеп тұрған сияқты багым. Ойлағанмын, мен заправкілеп атып, мүмкін там заправка солярка там кеткен шығар десем, сол сөйтіп мойкаға тыққанмын Шымкентте. Одан кейін қарамағанмын, одан кейін Россияға жетіп, машинамды қойып демалуға кеткенмін Калининградқа бір аптаға. Сөйтіп келіп енді машинамды алып, осы 3 күннен бері қарасам, сол действительно бак тесік екен, мынау шов сваркілеген жерінен, короче, мая ағып кетіпті. Мына Мерседесіміздің сборкасы российский ғой, Россияда собирать етеді, жинайды осы машинаны Татарстанда. Білмеймін енді, сол российский болғасын ба, бір осындай майда-шүйде проблемалары бар, или Мерседестен осындай қылып ұмытып кеткен ба, рулевойды ауыстырып болғасын, официальдер мына рулімді вообще қисық салып жіберіпті әкесін аузы. Білмеймін, бір ішіп алған бір өз істеген ау деймін. Болады, қоя салшы деп қисық руль салып беріп, сол қисық рульмен ұрып бара жатырмыз ары қарай. Ё-моё. Ёлки-палки. Осындай да болады. Ондай-мұндай енді ханның қызында да болады дейді, так что болады енді. Бірақ бұның барлығы, жолдастар, бұл машинаның жаман екенін көрсетіп тұрған жоқ. Бұл машинаның да жақсы жерлері бар. Өте мамық, өте экономичный. Сол қаншама гаджеттер бар. Енді сапасы енді шамалы жоғарырақ, енді сапасы болмаса да мына жаңа енгізген гаджеттер, технологиялар енді тамаша ғой. Допустим, мынау датчик слежения бар, міне көрсетіп келе жатыр. То, что сплошной екен. Сплошнойден шамалы шығып кетсең болды уже. Бірден ойбай, полосаңа кір деп айтады.
ондай технологиялар енді жақсы деп ойлаймын енді. Короче говоря, как есть, так есть енді. Қалай на самом деле машина өзін көрсетіп келе жатыр, соны мен сіздерге снимать етіп, енді бейнебаянымды көрсетіп келе жатырмын. Так, Волгоград. Жақындадық, енді бір 3-4 сағаттан кейін Волгоградта боламыз. 86 километрмен ұрып келе жатырмыз. Бізде Қазақстандағыдай енді бір артыңнан алдыңнан ататын ондай не жоқ. Спокойно жүріп отырсаң да болады. Ондай қатты бір қыспайды. 90-мен жүресің ба, 95-мен жүресің ба, 100-мен жүресің ба, әйтеуір. Самое главное, бір явно конкретно нарушение жасамасаң, сені ешкім тоқтатпайды. Енді әрине гаишниктің өзінше сплошнойды кесіп, прям бір наглеть етпесең, опа. Ну, братуха, ты даешь. Пожалуйста, пожалуйста, аккуратней только. Ну, елки-палки, что за фары такие, а? Так, байқау керек. Осында иногда моменттер болады, кіргізіп жіберу керек. Мен де обгонға шығып кетем ба деп едім ғой. Басқа жаңалық жоқ. Үйіңге сәлем айт дейма, если что. Волгоградтан да өтіп кеттік. Алдымызда Ставрополь. 530 шақырым қалды Ставропольға дейін. Жаймен ұрып бара жатырмыз. Кофемізді ішіп алып. Так, алдымызда қазір 2 пост болады. Құдай сақтап спокойно өтіп кетеміз деп ойлаймын енді. Шамалы ғана қалды. Жолды да сайратып салып тастапты. Разметкісі де бар, белгілері де бар. Теп-тегіс. Осы жолмен енді ұрып отырамыз. Ставропольге жақындаған сайын уже ауа райы шамалы жұмсарып, жылы болып келе жатыр. +5, +4. Әрі қарай одан да қатты жылайды. Өткені не дегенмен солтүстік қой, ар жағында теңіз тиіп тұр. Так, возможность болса бір Қырымға да барып қайту керек, Қара теңізге шомылып қайтады. Бірақ қазір енді суық шығар. Қара теңіздің Байкал емес. Оны енді көрерміз. Адамның басы Алланың добы дейді, қайда тепсе солай кетеді ғой енді домалап. Сондықтан Құдай қай жаққа қарай жолымыз салса, солай қарай жылжимыз енді. Пока кетіп бара жатырмыз. Так, аккуратно. Мына братуха оңға кетем дейді ғой. Добрый день. Что везете? Бумажные полотенца. Откуда? Из Елабуги в Ставрополь. Что там по режиму туда? Как положено, могу распечатку дать. Өстіп, весовой контрольден де өтіп кеттік. Мен өзім бір қырғын соғысып, бір айқай шу шығарып жататын адам емеспін енді. Ондай нәрселерден аулақ болғанын жақсы көремін. Так что егер біреу тоқтатып жатса, спокойно айтып, қайда бара жатсың, не алып бара жатсың, тахографың нормально ма дейді. Мен айтам, я нормально, распечатка берейін ба десем, жоқ дейді. Бара бер дейді, давай счастливо. Сөйтіп жаймен әрі қарай кетіп бара жатырмыз. Россияда егер нарушениең болмаса, ондай бір қатты бір тоқтата бермейді. Вообще тоқтатпайды даже. Мынандай кейбір весовой контрольдер бар, өте сирек кездеседі. Қалған бірақ енді өткені мынау Кавказға қарай, Кавказдың есігі десе болады, енді осы жерден ары қарай уже Кавказға кетеді ғой, көп көліктер. Сондықтан да посттар тұрады. Ол посттарға тексереді енді анау-мынау нәрселерді анда-санда. Болды, бірақ өйтіп бір мазғаны қыртып, бір әңгімеңді езіп, бірдемені доказать ететін ешқандай не жоқ, проблем жоқ. Тоқтатты, жаудай гаишник тұр. Сол сұрады, кеттік әрі қарай. Даже тонировканы де көрді, ешқандай әңгіме айтпайды бізде ондай. Жеңіл машина болса енді тиіседі, что за тонировка, анау да мынау, қартым-сартым деп. Сол үлкен фураларға тиісе бермейді. Өйткені мынау тонировкамыз 65%, күн сәулесін өткізбейді.
Мынау нормальный без тонировки, мынау тонировкамен. Осындай енді. Осылай. Жағдай Соқыр Николай, кеттік ары қарай. Жолдастар, жетіп қалдық енді. Алдымызда қазір М4 Дон деген трасса. Сол трассаға түсіп келе жатырмыз. Бір 10 минуттен кейін Құдай қаласа жүгімізді тапсыратын жерге жетеміз. Осылай Ставропольский крайдан бірақ шықтық. Қазақстанда болып, Қазақстаннан Калининградқа барып, Калининградтан енді Ставропольский крайдан бірақ шықтық. Жолдастар, тамағымызды ішіп алып, жүгімізді тапсырып жатырық. Жүгімізді тапсырып болғасын, қазір қағазымызды алып, бір жерге барып тоқтап демаламыз.